Осы күзде елден кезектен тыс президент сайлау өтеді. Сонымен қатар мемлекет басшысы мандатының ұзақтығын 7 жылдық бір мерзіммен шектеу мәселесі қарастырылып жатыр. Бұған қатысты қазақстандықтардың өз айтары бар, тыңдап көрелік. Бізге ұнап тұр ол. Сол жаңа кадр, жаңа маман, жаңа өзгерістер керек бізге. Дұрыс? Дұрыс деп қолдаймын. Президент емес, парламент дегенді. Нету керек. Дамыту керек, күшейту керек дегенде. Енді ол сол дұрыс. Президент айтты ғой енді. 7 жылға сайлану керек деп. Енді халық қолдап отыр ғой. 7 жылдық болған мен толықтай келсем, толықтай сенімдім сол дұрыс болатынына. Мәселе менше 5 жыл, 7 жылда емес, мәселе ол шынымен демократиялық жолмен көзбояушылық жоқ халықтың даусымен шығып жатқан болса, 10 жыл болса да мен шығар деймін.